Ассаламу алейкум, дорогие телезрители. По данным статистики, на сегодняшний день более 400 тысяч матерей-одиночек. И героиня нашего сегодняшнего проекта входит в число этих людей. Жарлы Жақыбайға жетім жесірге жәрдем беру, жаратқанның разылығын шақыратыныз. Ал жетімнің басын сипау жүректерді емдейді. Бағдарламамыздың бүгінгі санында біз көп балалы жесір әйелге жәрдем беруді жөн көрдік. Что там, Джеки? Результаты бар ма? Бар, бана мештен алған тізімнен бір шадамды таптым. Женгіс Күләпке деген кісі бар екен, 4 баласы бар. Сосын дұрыс Күләпке деген бар екен, 4 баласы бар. Сосын Лаура Тәте деген кісіні қарадым, ол кісі 5 баласы бар. Осы кісіге звондық көреге. Давай, мен звондайық, давай позвоним. 8 отчет тұр. 775. 624. Қасыр, қасыр. 624, 26, 90. Санкурик. Барбатыр. Бес баласы бар. Алло. Лаура әпке, саламатсыз ба? А, бұл асыларына телеарнасынан ғой, Жанаділ деген бауырыңыз. Аха. Біз сіздің аты жөніңізді, сіз туралы ақпараттарды мешіттен алып едік, осындай мұқтаждардың тізімінің арасынан. Сол сізге бір көмек көрсетсек деген ойымыз бар. Біз бір 5 балаңыз бар ғой сіздің, иә? Менің 5 балам бар, иә. Аха, бәрекелді. Біз бір үлкен жоба бастап жатырмыз, әлеуметтік жоба, социальный проект деген бағдарлама. Сол бағдарламада кейіпкерлерді түсіріп, бұл жол сол көп балалы ата-аналарға жәрдем берсек деген жоспарымыз бар еді. Сіз қарсы болмасаңыз, егер түсірілімге, сіз неге мұқтажсыз, соның бәрін түсіріп, көмек жасауға тырыссақ деп едік. Қарсы емессіз бе? Жоқ, қарсы емеспін. Лаура апай, то есть смотрите, сейчас вы нам дайте свои координаты, где вы находитесь, где живете, где проживаете, и мы сейчас запишем. И в дальнейшем приехать к вам. Хорошо, хорошо. Ага, сейчас мы запишем минуту. Айта верн, айта верн. Ага, говорите. А, Талгар Каласы? Угу. Талгар. А, поселок Амангелді. Угу. Поселок Амангелді. Центральная кончается, Үш. Угу. Центральную. Шуши, ага. Квартира трога. Угу, жақсы, түсінікті. Түсінікті, онда сізге бүгін барсақ қалай уақытыңыз? А, жарайды. Жақсы, рахмет сізге. Рахмет сізге. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Ага, сау болыңыздар. Ну все, тогда Джаке, наверное, сейчас выйдем, да, к ней? Бала шағасына бірденке алып алайық. Угу. Сетекті. Болды онда, іске сәт. Я. Кеттік. Дорогие телезрители, мы сейчас зашли в супермаркет, чтобы купить продукты питания. Лаура тетенің 5 баласы бар екен, сондықтан да үйіне құрғол бармайық деп шештік. Жеміс-жидектер шырыннан алып алсақ, иә, Серік? Үлкен баласы қанша деді? Старшысын, по-моему, в 5 классе учится. Кеттік. Бір себет алып алайық қолға. Сен тағы біреуін алсаңшы керек болып қалады. Бірінші шырындарға барайық. Джаки, может быть, возьмем, если что, сладкого? Дети-то любят, да? Сильно. Ну, давай сначала возьмем фруктов, а потом возьмем сладкое. Апельсиновое.
лимон алайық, қазір күн суық қой. Балаларға банан алайық. Так. Не салы бер. Лимон ала бер, бір-екі лимон. Давай, бір, да. Пакет бере саңшы. Болды ғой деймін. Из фруктов все, наверное, да? Угу. Угу. Жемшідікті болдық, енді. Так, теперь. Тәттіден бірден келайық, сомен жүрдік. Бірден алыңыз, сүндегісін ба көріпші. Так, вот это шоколадный, да? Угу. Такой шоколадный, наверное, возьмем. Жақсы. Болдың алын саласаңыз. Так. Кеттік онда, есеп-кесек. Угу. Как говорится, что нужно для счастья? Для счастья нужно 8500 тенге иметь. Вы можете осчастливить целую семью. Адисте келгенде бір адамның көңіліне қуаныш сыйлау, бір адамның көңіліне қуаныш сыйлау қияметте адамға Алла Тағаланың қуаныш сыйлауына себеп болады. Сондықтан да мына балалар бір қуантпасын, иә. Сеге заттарды алып аласайық бірден. Хозяйка! Осы ой дейін, осы ой бесен шықты. Хозяйка! Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Лаура тәте? Саламатсыздар ма? Асыларын адам ғой? Аа? Бағана сізбен звандасқан, а? Иә, иә, келіңіздер. Келіңіздер, жоғары шығыңыздар. Саламатсыздар ма? Келіңіздер. Мен Жанаділ есімім. Аха. Мынау Серік деген бауырымыз. Аха. Әріптесім. Қалайсыздар, денсаулықтарыңыз жақсы ма? Жақсы, шүкір Аллаға шүкір. Кіріңіздер, жоғарылатыңыздар. Секе. Көрдіңіз. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Салем. Ой, мына жігіттер. Айдар. Ой, ассаламу алейкум. Бата. Қалай жағдай? Саламатсыздар ма? Есім кім? Абсолют мадам. Кім? Ой, мағады сен. Ат жоғары шығыңыздар. Ау. Шекерді, е? Ей, Алла береке берсін. Қанша балаңыз бар? Менің 5 балам бар. 3 қыз, 2 ұлым бар. Төртеуі мектеп қабырғасында, мына кішкентайым, міне бір жас үш ай. Ой, табыны тұрғы жатады. Мы брали список в мечети как раз, и вот потом сидели с Джакимен и выбирали. То есть и как раз вот остановились на вас. Келіңізге сұрай, рахмет. Аха, мұнтылдасыз. Сол бағана телефонмен сөйлескендей, жалпы Асыларына телеарнасы бір жақсы жоба бастады, әлеуметтік жоба көмектесетін. Сол сіз егер қарсы болмасаңыз, садақа деген арнайы осындай көмек беретін бір қайырымдылық қор бар. Сол қорға сізді тіркеп, бүкіл құжаттарыңызды алып, қажетті құжаттардың тізімі бар бізде. Соны алып, сізді сол жерге тіркеп, болашақта егер ол жерде тіркеуде болсаңыз, тұрақты көмек алу мүмкіндігі бар сізге.
басқа да көмектер болып қалуы мүмкін. Ал енді біз сізге жалпы бүгін қолдан келген бір көмектер жасасақ деген жоспарымыз бар. Оны тағы да көріп жатармыз әңгіме барысында. Мен Туманшева Лаура Жанбақытқызы. Туылған жерім Райымбек ауданы. 1982 жылы дүниеге келген, сол келген несінде, облысында. Қазір мында мен квартирада тұрып жатырмын. Оға дейін де квартирада тұрғанмын. Тұрмыс құрғаннан 14 жыл болады. 5 балам бар. Қай жылы болып тұрмыс құрдыңыз? 2002 жылы. 2002 жылы тұрмыс құрғанды. Университет ешқандай? Жоқ, ондай ештеңе оқып үлгермедім. Оқымадым. Қазір енді жұмыс істеймін Шымбұлақта. Повардың көмекшісі болып жұмыс істеймін. Оған дейін де жұмыс істегенмін енді ана жерде, мына жерде томатныйда істедім, томатный зауытта істедім. Сол енді. Сіз жұмысқа кеткенде баланы кім қарайды? Жұмысқа кеткенде жақында мамам тұрады. Сол кісі қарайды түске дейін. Түстен кейін қыздар сабақтан қайтқанда алып қайтады. Өздері қарайды. Мынау өзі бір барашный пәтер ма? Сондай екен, негізі? Иә, мынау барашный типте салынған барақ үйлер ғой. Баяғы сол. Қанша жыл болды бері тұрып жатқаныңыз? Бұл жерде тұрып жатқанымыз 6 жыл болды. Қанша төлейсіз тұр пәтер ақысын? Бұл жерге 15 мың төлеймін. Енді шынымды айтайын, хозяйнымыз жақсы адам. Осы уақытқа дейін біраз уақыт жұмысқа шықпай, баламен отырып қалдым. Төлей алмай қалып жиналып кетті біраз ақшасы. Бірақ енді асықтырып төле деп жатқан жоқ, жағамнан алып жатқан жоқ. Ол кісілерге де рахмет. Жағдайыма қарасып, өстіп, күтіп жүр. Кез келген адамның арманы болады ғой, өмірдегі арманыңыз не? Енді менің арманым, кез келген ананың арманы ғой. Мен балаларымды ел қатарлы өсіріп, ел қатарлы жеткізсем деген арманым ғой сол. Ешкімнен кем қылмай. Аман есен өтірі өткізіп жеткізсем. Енді алла бұйырса, болашақта көре жатамыз, бұйырып жатса, баспаналы болсақ деген арманымыз бар. Дорогие телезрители, а сейчас перед вами выступит Ернар, ученик 5 класса, и расскажет вам стихотворение про родину. На бис. Отанды біз ата мекен деп аялап айтамыз, өйткен оны мекен еткен бабамыз бен атамыз. Ол енді Лауракке бұлай ғой, біз тіркеп алай қалдым еш, сізді. Сөйін арғырта көмір басқасын сөйлесе бірден болып, шешуге тұрсамыз еш. Жүріңіз. Алдын отырмаңыз.